Еніміз ірі мегаполистерге ағылатымыз рас. Әсіресе жастардың алып шахарларға көптеп келетіне бүгінде заңдығы болыз. Енді келген адам жұмыссыз деп, алдағы уақытта баспанаға қол жеткізу үшін тұрақты тіркелетін мекен жай іздейді. Сұраныс бар жерде ұсыныс тұтып, осында да ебін тауып, екі сайтындар қимылдай бастайды. Өз пәтерлеріне, үйлеріне белгілі бір сомаға адамдарды тіркеп, қып-қызыл ақшаға қарық болады. Резинке пәтерлердің пайда болатында сондықтан. Енді мұндай пысықалармен күрес қалай жүріп жатыр? Бүгін біз осы мәселені тексердік. Мен Жасын Біркенов, кеттік. Өзбекстан азаматтарының бірі тіркелген мекенже, міне мынау үйде полиция қызметкерлері болса, бірақ тұрғылықты жері мүлдем басқа мекенжеде. Енді біз өзі сол азамат тіркелген мекенжеге келіп, үй иесімен сөйлеспекшіміз. Неге ол мүлдем бейтаныс азаматты өз пәтеріне тіркеп қойған? Тексереміз. Бауырсың, дамым адресу. Дарысын, гражданин. Узбекистан. Жанибеков Эльбус. Адрес видите же, да? Секунду, 6-1, квартира 33. Да. Да. Принимающая сторона, Тисина Люд, да, место такое, проживает? Нет. Слушай, а вот здесь вот, видите, какие-то делали не могут, да. В первой квартире. Вот, ну, а недавно. Как? Они же сейчас прописываться самостоятельно не могут, это только хозяин, хозяин, да, вот. Да. Вот. Орталық Азиядан Қазақстанға жұмыс іздеп келетіндер көп. Әсіресе, Өзбекстан мемлекетінен еңбек мигранттары көпте бағылады. Биыл Астанаға келіп, көші-қон полициясында тіркелген шетелдік азаматтардың саны 30 мың. Ал тіркелмегендері қанша? Жылдың басынан бастап 4 мыңға жуық шетелдіктер әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Заңсыз келгендер? Иә, заңсыз келгендер. Яғни мақсаттары өзгеше, немесе тіркелмеген, немесе тіркелген, бірақ та өз мекен жайын ауыстырған. Сондай фактілер әрине жиі-жиі болып тұрады. Мы переехали в июне. Ну, в смысле, в начале. Купили в марте, потом ремонтировали. До 20 апреля проживали еще хозяева. А он когда прописался? Там есть какие-то данные? Здесь стоит с 28 февраля 2018 года по 18 марта 2018 года. О. Возможно ли, что вне ведома хозяев домов, да, прописать других лиц? Шетелдік азамат белгілі бір мекенжайға тіркеліп жатса, ол міндетті түрде Қазақстан азаматының куәлігін көрсетуі тиіс. Осы құжаттың негізінде ғана шетелдіктер тіркелуге құқылы. Қазақстан азаматының рұқсатынсыз бұл мүмкін емес. С Узбекистаном никаких связей не имеем. Только сейчас бросок узбекский вспоминали. Да, только что. Тәжірибеңізді кездесемі, үйелері өздері мойындамайды. Иә, мен білмеймін, бұл қанша адам тіркелген, бұлар қалай тіркелген, мойындамайтындар. Ондайлардағы біздің жұмысы кезде көп адамдар біріншіден айтады, иә, мен тіркелген, бірақ тұрмайды дейді кейбір өзі. Та кейбір танымаймын дейді. Ондай көп кезде біздің жұмысты. Мәселен, олар мойындамай жатса, жоқ, мен білмеймін, бұл қалай тіркелгенім, делдалда тіркелген шығар, мен білмеймін деп, бірақ оларға сіздер әкімшілік жаза қолданылмастар ма, егер мойындамасаң? Әкімшілік жаза оны біріншіден жаңағы тексереміз, жаңағы азамат тұрғылықты мекен жайы бойынша. Бұл әкімшілік жазаға тартамыз, былай тұрғылайды. Абай болыңыздар. Егер де сіздер үйді, пәтерді енді ғана сатып алған болсаңыздар, міндетті түрде тексеріңіздер. Мүмкін осы сіз сатып алған пәтердің бұрынғы қожайыны басқа бір азаматтарды, өзбек азаматтарын ба, мейлінше 100 азамат тіркеп қойған шығар. Оны мұқият тексеріп алыңыздар. Әйтпегенде көші-қон полицияның қызметкерлері келіп, тексеріп, кім біледі, айыппұл да салуы мүмкін. Күн сайын тексерілісі жүргізіліп жатыр. Ондай мекенжайлар біздің қызметкерлерімен анықталады. Кейбір мекенжайларда 100-ден астам адамдар тіркелген фактілер анықталған. Бұл фактілерді біз анықтап, пәтер иесін және де оған қатысты делдалдарды әкімшілік жауапкершілікке тартамыз.
493 бап бойынша 10 айлық есептік көрсеткіш болып келеді. Және де егер келесі ретте қайталанатын болса, одан да көп айыппұл салынады. Мына Өзбекстан азаматын осы мекенжайға тіркепті. Бұл кісі бар ма қаз? Кімде? Балық болып па? Е, Нұрлан. Нұрлан, ондай мынадай кісі. Білмедім, өзінен сұрап көріңізші. Жоқ, енді сіздің үйіңіз ғой. Сіздің үйде тұрады ма қазір? Жоқ, жоқ, қазір бізде біздің үйде ешқандай өзбек тұрмайды. Қазір көздеріңіз жетті, бұл Өзбекстан азаматы бұл мекенжай бойынша тұрмайды. Кімдер жауапқа тартылады? Қандай жауап? Қазақстан Республикасының азаматы тартылады. Тіркеген бойынша және Өзбекстан азаматының жауапкершілігін тартамыз. Кетіндер ол миграциялық полицияның қызметкерлері. Бірақ миграциялық полицияның қызметкерлері бұлай бір пәтерге тіркеп отса, бұл олардың әрекеттері заңсыз болып саналмай ма? Жоқ әлде олар білмей ме бір пәтерге бірнеше адам тіркеп отқаны? Жоқ, пәтерге тіркелу ол мысалы бір адам, екі адам, одан да көп адамдарды ол пәтер иесі өзі шешеді. Кімді және қай мөлшерде тіркелуін. Заңға ол қайшы келмейді. Иә, өз пәтеріңе қанша адам тіркеймін десең, өз еркің. Ал делдалдар үй иесінен сенім хат алып, 100 азаматты тіркеуге құқы бар. Бұл да заңға қайшы келмейді. Алайда бұл 100 адам тіркелген мекенжайда тұруы міндетті. Біз тек қана бұл мекенжайларды тіркелу кезінде анықтап, делдалдарды және пәтер иелерін оларға ескертеміз жауапкершілік туралы. Яғни тіркелген азаматтар бұл мекенжайларда тұрмаса, онда пәтер иесі де, делдал да және тіркелген адам да әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Ал мына азаматтар сөздерінен жаңыла бастады. Әкесі бұл үйді өзбек тұрмайды дейді. Сонымен ағасы тұрады ма, тұрмайды ма? Кім? Өзбекстан азаматтар сіздің мекенжай бойынша. Бізде тұрмайды. Сізде тұрмайды ма? Бізде тұрмайды. Ал баласы келіп, жо-жоқ, өзбек өз ағам деп бұл мекенжайда тіркелген өзбекстандық бізбен бірге тұрады. Бірақ қонаққа кетіп қалған деп ақтала бастады. Міне, шетел азаматының өзі де қонақтың келіп үлгерді. Алайда оны ашық әңгімеге тартып едік, бұл үйде тұрмайтынын растады. Мына жерде ғой. Сіз жер тұрып отырсыз? Жоқ. Мына жер тұрмайсыз ба? Жоқ, мен тұрмаймын. Ақша не істетпейді? Белгілі бір мекенжайға тіркелуді бизнес көзіне айналдырғандар көп. Мәселен, міне ғаламторда ашсаңыз, мұнда құны 1000-1500 теңгеден басталатын осындай қызметтің бірнешеуі бар, ондағаны бар. Солардың біріне хабарласып, қазір сұрап көрелік. Шынымен де олар тіркелуді бизнес көзіне айналдырған ба? Қандай? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Прописка жасайсыз ба? Жай, жасаймыз. Қанша болады сонда? Уақытшама тұрақтыма. Уақытшасы қанша, тұрақтысы қанша? Уақытша жарты жылға 3000. Бір жылға 5000. Бір жылға 6000. Осылай деді де делдал, жеке куәлігің мен халыққа қызмет көрсету орталығына кел деп айтты. Міне, жүздеген адамды өзіне сыйдырған резенке пәтер осылайша пайда болады. Аса көп мөлшерде тіркелген пәтер 700-ден астам Қазақстан Республикасының азаматтары тіркелгені анықталды. Бір пәтерге? Иә, бір пәтерге. Біз бұл мәселе бойынша мекенжайды тексеріп, онда 700 адам тұрмайтынын анықтадық. Және де пәтер иесіне қатысты әкімшілік жауапкершілікті алған көздедік. Ол бірден жасалына ма, әлде ұзақ күту керек пе? 15 минутта дайын болады. Жақсы-жақсы, хабарласа маған, рахмет сізге. Жақсы. Қазір көші-қон полициясы тіркеуге заңмен шектеу қойды ұсынып отыр. Яғни бұрынғыдай бір пәтерде 100 адам тұра алмайды. Мен негізі хотел бы не опасить. Бұл кісі осы жерде тұрады.
Но имеется в виду хонака на гриту скандарба. Этот бокс имеется в виду куп адрес это блюгомен. Вообще это там ну имеется в виду. Хай же. Не мне нужен адрес. Я причем адрес потому что. Я имеется в виду касс. Турмай идет да? Ну имеется в виду боксы вообще это. Я турмай это вами еще. Раз мы. Я вообще это рада просто. Я вообще турам звон. Вообще да мы? Вообще да? Или анжер? Вообще турам. Я не знаю, я вас хорошо это. Я вообще турам.